20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Суға батқан балықшыларын іздеу үшін жүздеген құтқарушы һәм дистелеген техника жәлеп етілді. Бұл хақта толырақ Илшат Аюпов. Кімдер нашар ішлей? Сен бетінде бұл айбарыны білерге теш. Министр сен түнне шуның біле иқыға кетерге теш. Президент кімдеріне хам не ішін ұтты табаға бастырды? Кремльден Гүзел Әлімова. Татарстанның юғары суды Яшыл Үзен халқы яғында. Кыссоны жалбы мүмкін бірге. Кертінің тузған бұлмауын дәлілі үшін Яшыл Үзенділерге нилді юллар ұзарға тұру келуін Ләйсән Сабиров білішті. Балықшылары бұз қапқанында кешеке іш түнлі қан бүгін күн бойы құтқарушылар Камы елғасында зор операция олып барды. Орнынан ақупқан бұз үстінде оғып кеткен 5 иротны табу үшін 150 кіші 40-лап техника жәліп етілі. Вертолет қан пилотсы сүшкішні хауаға көтәріге тұру келі нәтижесі бар тек ол көңілсіз. Құтқарушылар кімдерінің өлі көвделеріне топ боласын толырақ Илшат Аюпов. Аларшылы үстен қорап метр орты метр километр орты километр ұза. Камыға құш бейіклігінден қорасаңда оңлашыла, бұз нығымаған. Орыны білен қор, орыны білен су шыққан. Шоңа көрі вертолет керек бола. Құтқару үшілеріне хауа міндерінде үйрі тұрған мінашынды мақсус сутнылар жәліп етілі. Бәлеге ұлыққан балықшыларыны да алар ердемінде табалар. Бүгін түшке қадар екі кішінің өлі көудесіне тап болалар. Бірсі ердан 70, екеншісі 300 метрлар тересі ирақлықта бола. Іздеушілер бұздан шоқ көрініп тұрған аяқ киіміне юлыға. Естественно, мы подъехали, оказался реально погибший. Біз келдік кіші көудесі болып шықты. Бұзыны ғатып, судан сутныға салдық, әм ярға алып шықтық. Бұ аталы ұлы балықшылар болып шыға. Құтқарушылар ешірмей, алар батмаған. Кейімлері ауыр, бұз юқа болу себепілі ағып барғанлар, әм тоңы бүлгенлер. Лесен составында бізден 7 госинспектор сан бірге Қазаннан 4-тәу, и Чистайдан, аннан біздің шол кеме білен, воздушный подушуда 5 кіші келіп, мұнда бүгін шләділер. Исегізге түшірік, 112 қызметіне бұзда балықшылар ағып кетуі қақында хабар кеше кеш алына. Шында оқ башланға мақсус операция нәтижесінде бұзда ағып барған 37 яшлік ират құтқарыла. Ол қастаханаға ұзатыла, бүгін үйіне жіберілген. Іздеушілері түн бойы дауам етті, анда 35 бірімлік техника, вертолет 150-ге яқын кіші жәліп етілі. Құтқарушылар ене ескерті, республика елғаларында бұз юқа, Қазан суда оның қолындығы 5 сантиметрға да жетмей. Иділді 9 тересі, Камыдан 0-ден 9-ға қадар. Әшалының гидроэлектростанциясы янында ғымымен балықты тұтыйла. Шалыдан Илшат Аюпов, Альберт Шафиуллин, Яңа ғасыр каналы. Башқа яңалықтар хақында ауыл клубларын, ошаларда, йобалар, сыр түгіл аларының көбесінде іші ношары ұйыштырылған, мәдениет объектіні ремонтлауға берілген ақшаны да йыллар бойы қолдана алмаушылар бар екен, проектларды ұзақ әзірлене, бұл шырақтарына фаш етіп, бүгін президент Рустам Миннеханов нехайет жауаптыларға ішіні ұйыштыруға да қошты. Не үшін мәдени ұшақта ұшқын жоқсын? Бұл мәселелер бүгін Кремльде өткен Милләт һәм конфессия мәнсәбәтләре совет отырышында да көтерілді. Президент тәнқитін нешік қабыл еткендері алдағы материалда. Қазаннан ерақ түгіл ұрнашқан Әсенова бестәсі берді, қазір 16 мен кіші еші. Оларға мінен шушы мәдәният ерті қызмет көрсеті. Берді шын мәғнәсінде тұрмыш қайны ма? Мұны біз өз көзлеріміз білен көріге болдық. Клубқа кіруші шығушы көрінмесе де ішлейбіз деймі дейір. Міне мұнда біздің кружоклар расписаниесі, аларының бітінісі түштен соң башланы. Әмінде кружокларының есімі. 16 мін кішіден мәдәният ертінде шұғылданырға бары 180 кіші ере екен, оларының да көбісі балалар. Міне мұнда біздің клубтың ішінде зор файы еді. Класс хореография болмау себепле, міне файыны шылай бөліп алырға мәжбүр болдық. Биналары 1979 жылғы шартлар мақтанырлық түгіл. Іш қызметкер бар сынада жетешмей. Бізге қайыр күні келелер, бек көп балалар келе, қызғашқа қаршы кері біріға мәжбүр біз, бұдам үшті специалистар да ең, кружоклар штат, самый главный штатный расписание бек кішкіне. Президент сөздеріне қорағанда, оның әлі шынлап тұрып, ішілім деген қызметкері де сирек. Основной счастье, это просто, значит, приближенный кому-то человек, который владеет ключом вот этого учреждения, получает зарплату за то, что открывает, закрывает. Республикада әлі 500-ләп мәдәният йортына ремонт керек. Келесі жылғаның нешесі программаға кіртілген? Бұл сұрау министрлікке яңғырады. Сен бетінде бұл айбарыны білерге теш. Министр сен түнне шуның біле ұйқыға кетерге теш. Оянға шын шығып,
бу эшне эшләргә икән. Сез вообще кызыксынмыйсыз. Президент эшне монда да урыннарда да көчәйтергә куша. Очень медленно, очень никакой инициативности с вашей стороны. Это как будто вы сторонний наблюдатель. 0,5-0,25 квадратар. Проблеманың сәбәбен министр штатта урын жетмәүдә һәм хезмәт хакларының зур булмауында күрә. Һәр районда бар үзләренең эш итәрән графиклары, алар эшлиләр. Без алып торабыз информация. Акча бүленгән объектларны да бик озак ремонтлыйлар. Мисалга башкаладагы сынлы сәнгать музее китерелә. Проект артыннан гына да 1 ел йөргәннәр. Кого-то находим для реставрации. Это просто издевательство. Вы этих людей, значит, доводит до такого состояния, что они готовы бросить и уйти. Лишь бы, значит, это вот кровь выпить, да, вот такие мы молодцы. Утырышта мәдәният объектларына төзекләндерүне тизләтергә, ә клублардагы эшчәнлекне җитди контрольгә алырга кушылды. Гүзәл Әлимова, Игорь Романов, Яңагасыр каналы. Татарстан иң яхшы социаль-икътисади күрсәткечләргә ия төбәкләр арасында икенче урында безнең республикага шул уңайдан 1 миллиард 670 миллион сум дотация дә биреләчәк. Иң яхшы нәтиҗәләргә Якутия ирешкән, өченче урында Мәскәү өлкәсе, беренче бишлеккә шулай ук Красноярск крае белән Ростов өлкәләре эләккән. Бүләкләү турындагы боерыкка Россия премьер-министры Дмитрий Медведев кул куя. Татарстанның югары суда җирле халык ягына басты һәм Яшел Үзәннең Украинская урамындагы 29-нчы йортны авария хәлендә түгел дип тапты. Әлеге йорт турында без берничә тапкыр сөйләгән идек инде, җирле хакимият йортны авария хәлендә дип саный, шәһәр суды да шундый ук карар чыгара. Халык фикеренчә, шәһәр үзәгендәге җир күпләрне кызыктыра, тураклар яшәрлек диялар. Мәсьәләгә нукта куелдымы соң? Тулырак Ләйсән Сабирова. Ну что у нас, потолок рушится? Или отцом провалы пола? Геннадий Петровичка экспертиза кирәкми, үзе тезгән йортның нинди хәлдә булуын төгәл белә. Диварлары калын, идәннәре туй, кунакларын бейтерлек нык, кышын җылы ди. Моны алар 2011 елдан бирле дәлилли. Уже устали. Арадык бит инде дәлилләп. Кемгәдер ышанмыймы бу йорт? 24 фатир йорттан. Без аның нинди булуын әйбәтрәк беләбездер. Җирле хакимият киресен дәлилли, йорт авария хәлендә, шәһәр суды да анда яшәү куркыныч дип карар чыгара. Экспертиза диварларның ярылуын, нигез ташының өлеше җимерелүен, балкон плитәләре таушалуын күрсәтә. Җирле халык үз тикшеренүен уздыра. Йортның 36%-ка тузуы хәл ителә торган мәсьәлә. 3 раз была экспертиза. 3 тапкыр экспертиза булды. Эшесендә дә йортның авария хәлендә булмавын дәлилләделәр. Бары капиталь ремонт кына кирәк. Татарстанның югары суды да алар ягына баса, Яшел Үзән шәһәр суды карарын кире кага. Ә ведомствоара комиссия бәйләмәсе һәм актны законсыз дип таба. Яшел Үзән хакимиятендә моның белән килешмиләр. Будет рассматриваться вопрос о подаче кассационной жалобы на данный. Бу йортта 24 фатир бар, 19 гаилә биредә яшәргә кала. Калганнар күченгәннәр, чөнки 3 гаиләнең фатиры социаль найм буенча була, калганнары акчаларын кайтарып яңа фатир сатып ала. Яшел Үзәннән Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Яңагасыр каналы. Җәйгене түгел, хәтта кыш көне дә сусыз калырга мөмкин икән. Казан читендәге Октябрьский бистәсендә яшәүче 1000-гә якын кешенең краннарында хәзер коры, суны хәзер колонкадан ташыйлар, эчәргә кибеттән алалар. Кемдер чукче һәм ненецлар кебек гомумән кар эретергә мәҗбүр. Әйтерсең лә тундырда яшиләр. Җирле үзләре насос җиһазларын алыштыру өчен 60,000 сум акча сорый. Бистәдә яшәүчеләр акчаны берничә тапкыр җыйган, тик суы гына юк. Яшәүче канагыннан башка калган Татарстан халкы белән Нияз Рахман күреште. Суга чыгып киләм. Су юк. Гафу итегез. Силәккә маташабыз да урамга чыгарабыз. Октябрьский бистәсендәге бу урам яңа исемен йөртсә дә, тормыш монда искечә халык инде 10 көннән артык сусыз интегә икән. Җылысы түгел, хәтта салкыны да юк. Хәзер менә өйдә су юк. Элек киләдер экраннан әз генә. Хәзер ансын да бетерделәр. Ансы да юк. Ә ничек ашарга пешерәсез, ничек юынасыз? Менә ташы безнең дә куян алабыз шуннан. Җирле үз идарәгә иң беренче мөнәҗәгать итәләр. Һаман постоянны хатлар язалар. Инде хат язмаган урын калмады, прокуратура калмады. Район башлыгына яздылар. Халык бүген урамга чыкты, кулларында бу шишәләр, аякларында чак басып торган әбиләренең күзләрендә яшьләр. Суналар бүген якындагы колонкадан ташый. Юынырга булса да ярый диләр, тик сыйфаты куркыта. Исе, исле, каралап ете, сероводород. Ринат абый Җәләлиев бу шишәләрне чанага салып чыккан, биредә бер колонка бар. Бу сифатсы суны да халык шира торып тутыра. Ринат абыйның көннәре хәзер су ташып үтә икән. Күнгәле бер генә түгел, ике мәртәбә килергә туры килә. Тиешенчә эшләми торган насос янәшәдә генә урамга чыккан. Халык бары тик моны ремонтларга кирәк. Акчаларын инде күптән җыеп алдылар диләр. Килделәр инде, тикшерделәр, карадылар. Насослары бар аларның. Менә алар стратехника кирәк, тәйват эшләгән өчен түләргә кирәк дип акча сорыйлар. Постоянно шулай. Ну, ты не дисался, а я варгат там, ансашка варми.
Пенсионер Алия Сафаргалиева икенче қуатта тұра, суық тиябей, табақ сауыты олмаған аванны бөлмесінде краннан су біраз ғына тома. Әлігі яңа урамда барлығы 12 үйір бар, қамында тұрышылардың 80% бүгінгі күнді пенсионерлер екен, қатта көпләр үйлерінен де шыға алмай, оларға ісі күршілері мұна шулай шыша білен су алып қайтып бері, ақой бір әбелер қатта подъезд мұна шып қар тұтырырға мәжбур. Әйтсен ұшанмасылықы, лекен үлкенлер шыннан да үйлерінде қор үріті октябрыс кебесесі жетекшілігі бұқал турында білі жерлі үзелері рейсі Александр Дементьев ісі урам идара өті компаниясына қорамай, шыма күрі ұлайын балансында тұрмай, лекен бұл мәселенен шеші юлларын үздей біздей. Насос есть, значит запасной насос. Бүгін насос бар, ол башқарма комитет қорамағында. Қазір ісі ремонт ішілері үшін башқарушы ұйышманы табарға ғана керек. Бұ үш яқынша 30 мінге түшешек мәселені бұ атна дауымында қалі тәшек біз. Келешекте бістенің әлігі сушілтері муниципал бюджет қорамағына кірті турында үш башқарырға жиыналар, шистасу программысына да үмітлері бар. Әлігі ісі қолыққа тоғын бірінші күн дауымында шешелер түйіп, жана сүйрерге қола. Яшыл Өзен районынан Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Мұндай халдар қабатланса, Яшыл Өзен районының нықлы контроль күтешек. Әлге проблеманы халитуда ердем сұрап, біздің редакцияға октябрьский бестесі қолқы шалтыратты. Өзегізіне бұршыған мәсәлдер қақында сізді 570-59 телефон аша қабар ете аласыз. Бүгін 12 декабр Россия Конституциясы күні. Елінің түп законы бүтін халық референдумында 1993 жылда қабыл етілді. 24 жыл ішінде Конституцияға өзгерістер де кіртілді. Соңғылары, мәселен, Қырымның Россия составына қосылуы білен бәйлі, Конституция күні оңайынан Татарстан Халқын Республика президенті Рустам Миннаханов өзіншәлікті етіп құтлай. Тәбриклеу инстаграмында орнаштырылған түрлі милләт вәкілдері халық ұйым құралдарында Россия гимнін басқара. Бүгін 14 яшын тұтырған юздеген яш Татарстанлы үшін ғымірлікке істе қолардай оқиға, шынки бүгін олар паспортлы болды, бары тек бішілігегіне оқушыларының Қазанның Дәулет Советіна шақырдылар. Оларға бірінші рәсмі документіні парламент бошлығы Фәрит Мұхаммед үшін өзі топшырды. Шараны біздің қабаршебіз Фәйрузе Мәжитова да көзетті. Государственный совет Республики Татарстан остается одним из лучших в Российской Федерации. Дәулет Советы шенлігі турында қысқаша мәглумет, бинасы бойлап экскурсия. Парламентқа бүтін Татарстаннан 34 мәктеп баласы шақырылған. Гіл бишке оқушылар. Музейға да кірділер, сессия залында көрділер. Дәулет Совет рейсі Фәрит Мұхаммед үшін өзлеріне Конституцияның әхәмиеті турында да сөйледі. 14 яшын яңа тұтырғаннар актив өзләре білім алған мәктепнің ең олдыңғы оқушылары. Әндайларға бірінші рәсми документ паспортына Дәулет Советі рәйсі шәхсән тапшыра. Данил Нұрмұхаммәтов әтнеден Дәулет Советіне бірінші келуі. Әзір паспортлы да, дипломлы да болды. Мен паспорт алғаны мәңгі де істәлікті қалдырымын енді. Мне было очень интересно посмотреть на само здание, посмотреть в парламентских залах, как все происходит. Конституция күнінде яшлерге паспорт тапшыру тантанасына мақсаты патриотик рух тәрбиелеу ди Фәрит Мұхаммәтшин. Өзінің хұқуқын, өзінің бұрышларын біліп, закон негізінде ешерге, ешле, үйренірге керек. Қозандағына түгіл республиканың көп күні район шәхәрлерінде паспорт тапшырғыны тонтоналы түсті ойыштырдылар. Әйтек Лениногорскіде оны 22 ұқушы олды. Ә спортта қамсанғатта призлы ұрынларға лайықлар, район башлығы стипендиелеріне де ие болды. Дәулет сайтында Россия Конституциясы күнінде 14 яшы тулғанларға паспорт тапшыру традицияға әйләне бара. Аны республиканың башқа район шәхәрлерінде де дәвам еттірәләр. Бұйыл Татарстанда 17 мүн бала паспорт алашақ. Резе Мәжитова, Рәмзір Гарипов, Яңағасыр каналы. Сіз Татарстан қабірдәрі программысын қорисы солдағы минутларда. Әбілер, подъездағы тәртіпсіздікні нешек бітірген? Тишкәшін, ішәрләр, тұралар. Етім, ребятыр, вы что тут делаете? Руслан Сундинов репортажа. Татарстанның дәулет жир һәм био ансамбленә 80 йыл. Юбилей тамашасы неше көте? Айгүл Бәдрединова репортажында.
Бүгін Татарстан президенті Қозан хам республиканың 8 район бошлықтарына қорш истартушы үрияна техника ошқышларын топшырды. 207 машина юлларыны шистартырғайында әзір. Олар ескерген автомобиллеріні олыштырашақ. Узған ел қорға күміліп, иза шеккен бүгілмә районына бүгін мәселен 11 бірәмлік техника юл тұтты. Коммуналь автопаркны яңартуға 700 миллион сумнан артық ақша бөліп берілген. Хәм бу әлі шик түгіл, алға табада мадды базаны яқшырты үстінде әшлейшек біз, дейді президент. Бүгін күннің екінші артысында Татарстан президенті үшілікті визит мен Италияның Милан шәріне келді. Рустам Минниханов, Ломбардия өлкесі президенті Роберто Марони білен ұшыраша. Татарстан президентінің үш сәфәрі ертегеде дәуам етті. Ол Италия Татарстан үшілікті форумында қатнашашақ. Сифатлы яғулы хәрі орында Хазір Таев үнканың Евробиш стандартындағы бензинін бір республиканың түрлі пішмақларында салырға мәмкен, барысы да татнефти продукт бен автодар стройының АЗС Таев шилтеріне құшылуына бәйлі. Машина ертушілер өзгәрішлеріне нешегерек сізді мекен тулыра қойзар Шаймарданов. АЗС Таев шилтеріне татнефти продукт бен автодар строй яғулы станциялары құшылуын бірінші жаратта ғоди машина ертушілер сезген. Сергей да бүгін автомобиліне яғулықны автодар строй станциясынан солды. Себебі бір, сифат яқшырды дей. Раньше я заправлялся на Таев НК. Сейчас автодар строй сейме. Мен маңа қадар Таев НК-ға ғына юрейдім. Хазыраңа автодар строй да құшылды. Яғулық яқшырды әлі кіріп, қақвада шерге бұла. Бірлешудан соң АЗС Таев НК-ның 220 яғулық станциясы бар. Республикада әр үшінші машина ертуші нақ береді яғулық сала деген сөз. Әйін мүхиме, бензин сифаты яқшырған. Бар жерде де Евро 5 стандарты. Топливо доставляется на заправке. Станцияларға яғулық заводтан туры кетірілі, олар үстемі рәуіште сақланмай, шоңада яғулықтың сифаты юғары дәрежеде қола. Алға таба бүтін станцияларға да ортақ бренд шынашек. Бұ яғылық салуырын ғына түгіл, машина ертушілер үшінде ял жері болашақ. Кибет хам кафелар білен бірге. Ойза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа ғасыр кіналы. Түрлі ішікні шақып, қойадыр ердем күтіп, үмітіні юғалтқандағына ердем келе кіші ешқына шындай хәлді қолы. Қоя барып сұғылырға, кімге тоянырға да білмей. Пошты тортмаларына жеміргеннер, подъезда наркотик мәдділдер құлланғандар Қозанның Ямашы фурамындағы үртларының бірсінде ешөшілер де шындай хәлге юлыға. Ердемге әлбетті участок полициясы қызметкерлері келе бұ үртті ешөшілер рахметін біздің әйтір сөзім бар сәхифесі аша жеткерге болды. Толырақ Руслан Хұсынұлдинов. Месяц тому назад было очень шумно, ребята тут ходили. Ямашу проспекті 73-ші ұрттағы тәртіпсізліклеріне Эллы Нәжмиева енді ескеде түшірігі тілемі ешлер ешқына подъезға жиылып күңіл ашқан. Пошты тартмаларын жемергенлер, наркотик мәдделерге қадар қолланғанлар. Тәртіпсізліктен тұйған халық участок полициясына хабар сала, алар шундау келіп жете. Тәртіп бұзушыларына тұтқарлаған вақытта ешқына участок полициясы бөліклерінің яқында орнашуы зор рөл ойнай. Бұшырақта да нәқшылай келіп шыға. Участок полициясы бөлігінде кетірілген екітлерінің шындық шахысын ашықтайлар тиешті жазасында берәлер. Аланышлары сұртқа кетті. Аларға административ арест салдылар. 73-ші ертті қазірттіні шығалық шыңада полиция қызметкерлеріне шексіз рахметлі. 25-30 яшлік малайлар, егірлер қайтына шайы, сө, қазір бірінде жалыплары жоқ, бірінде жоқ. Бек зұр рахмет аларға, потому что алар бек бізге бұлғышалар. Аларсыз біз үшілей алмейміз. Халықның көңілі тыны шылайда ұялықны юғалтмайлар. Руслан Қысыдинов, Андрес Интайсов, Яңа ғасыр каналы. Әгер де сіздің тұрмышығызда да шындай герой егітлер бар екен, әгер де сіз оларға ғымыр бойы рахметлі болып ешісіз екен, әйдегіз біздің білен де бұлышығыз. Сіздің вақиғаны да әйтір сөзім бар сәхифесінде тәқдім етербіз. Редакция номері 570-59. 80 йыл дауамында халқыбызның мәдени бойлығын соқлаған хәм бүгін дә қибласын өзгертмей Татарстанның дәулет жер һәм бию ансамбле зур юбилейін белгіләп үтә. Бұл минутларда Қозанның Муса Джәлел исемендәге опера һәм балет театрында коллектив әзерләгән бәйрәм тамашасы ахырына инде якынлаша. Аның барышын хезмәттәшем Айгел Бәдретдинова да күзәтә. Айгел, юбилей концерты ничек уза, нинди программа әзерләнгән? Рәхим сүз сиңа. Бүгін бұл сәхнеде шығыш жасаған бейушілерінің ояқларынан ұшқынлар шешіреді дерге бола. Шынки бүгін олар үшін икілеті жауаплы күн 80 йыл зұр юбилей. Әйтіп өтерге керек, Татарстанның дәулет жер һәм бию ансамбілі 1937 йылда оқиыша, ол бірінші концертін 1938 йылының 30 апрелінде қоя, ол май бәйрәміне бағышланған бола. Хәм шушы күндерден алып бүгінге қадар ансамбіл бірде ішшенлігін тоқтатмай, хәтта Бейік Ватан соғышы йылларында
да шығыш ясылар фронтта концертлар куялар. Бүгінгі бәйрен тамашасынан бірнеше матур мезгілін сізге де тәқдим етеміз. Залдағы тамашашы яртысы біздің ветераннар. Қызғанышқа қоршы бірінші поколение ветераннар енді арабызда йоқ. Саналығына әміне қалған иларда шыраған қамасы да. Олар бүгін біздің білен, емей біздің олар алдында бүгін біз бош ебіз. Қам оларға ғымыр бойы топлап келген жырқан биван самырын әсерлерін тамашашызын. Мәне біз оларға бүгін жеткесебіз. Дәулет жыр һәм бию ансамбле дөрестән дә республиканың йөзек кашы. Алар инде 80 ел дәвамында татар халкының бай мирасын, ғырыф-ғәдәтләрен, музыкаль һәм хореографик үткәнен бүгенгесен чагылдыра. Һәм инде бүген тамашага килеп өлгермәгән тамашачыларга борчылыр урын юк, чөнки юбилей концерты әле иртәгә дә кабатланачак шушы опера һәм балет театрында. Спорта яңалықтары белән ғадәттәге шәйелдәр Сафилен, Елдәр, хәйерле кеш, нинди яңалықтар белән сөйндерәсең? Хәйерле кеш, Фәнис, безнең инде Акбарс командасында Данис Зарипов ниһаят беренче гол белән шатландырды. Моннан тыш безнең татарча көрәшчеләребез Россия күләмендәге ярышта үзләренең тиңдәшсез булуларын испатлады. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң сөйләрбез. Бездән айрылмагыз. Ел сайын татар жырында жыршылар алмаша. Яңа номинациялар барлыққа килә. Алып барышылар. Барысы да яңадан башланды. Халыгара татар жыры фестивалендә кемнәр ничек җырлыйсан, килеп кара. 16 декабрь. Пирамида. Мәскәүнең Никулин циркы тәкъдим итә. Карина Артур Багдасаровларның яңа ел программасы. Планета Униш. 29 декабрьдән башлап Казанда. Татнефть-аренада көтәбез. В Белке распродажа европейской коллекции. Норковые шубы уникального качества из Германии и Греции со скидкой 50%. Белка. Татарстан 7. 20-сеннән 30 декабргә кадәр Кариб театрыннан яңа ел күчтәнәше, яңа тамашалар. Уян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте спектакленә һәм Кыш бабай белән бергәләп әкият дөньясына рәхим итегез. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. Иномарка по цене отечественной? Да, если это Datsun. В декабре с новогодней скидкой до 80 тысяч рублей. Звони в автоцентр Марка. 4-5, 3-7. В Акбарс недвижимость небольшой выгоды. Двухкомнатная квартира 47 квадратных метров. ЖК «Светлая долина» дешевле на 450 тысяч рублей. Спешите! «Казань-Оргсинтез» – один из ярких представителей химической промышленности Татарстана. Россия – огромная страна. Наши партнеры – компании со всех уголков Российской Федерации. 12 декабря мы отмечаем День Конституции. Это наш общий праздник. Нужен новый автомобиль? Приходи, поторгуемся! Новогодняя скидка на Nissan 250 тысяч рублей, и это не предел. Звони в автоцентр Марка. 4-5, 3-1. Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости. Аналитика. Эксклюзив. Реальное время.рф. Для лиц старше 16 лет.
Россияның Олимпия комитеті күне Кореядағы қышқы ярыштарда қатнашуға тілеуші россия спортшыларына һәр яклап ярдәм итергә вәғдә итте. Исегезгәрчәбез, Халықара Олимпия комитеті россия спортшыларына бары тик қышқы уйыннарда нейтраль флаг астында ғына чыгыш ясарга рөхсәт иткән иде. Хәзер башка темалар белән дәвам итәбез. Пермдә милли спорт төре буенча ил күләмендәге чемпионат төгәлләнде. Күләмдәге кискен бәйгедә күренгәнчә, Россиянең башка төбәкләрендә дә көндәшлеккә сәләтле, нык билле көрәшчеләр барлыкка килә. Ләкин Татарстан баһадирларына тиңнәре юк. Кукмарадан Илсур Гыйманетдинов алтын медаль яулады, Ринас Калимуллин, Илмир Тахватуллин, Булат Мусин, Азат Нурмөхәммәтов, Айвар Билалов Россия чемпионы исеменә лаек. Рамин Хакимҗанов көмеш медаль иясе. Ранис Галимуллин белән Илфат Гыймадиев 3-нче урыннарда. Акбарс акишылары бір атналық тәнефіске жиңу кәйіфі білән кетті. Данис Зарипов жанатарларына нехайет көптен кітілген матур гол білән шатландырды. Бу йылы безнекеләр Динамога каршы уенга айрыша җитди максат, җиңү бурычы белән чыкты. Ә инде Данис Зариповның бузга чыгуы җанатарлар өчен күптән көтелгән сөенечле вакыйга. Бу очрашуда атаклы хоккейче халыкны матур гол белән дә шатландырды. Спасибо за поддержку. Иң беренче чиратта командага рәхмәт әйтәсем килә. Аларның ярдәменнән башка мондый уңышка ирешеп булмас иде. Зур исәп белән җиңү яулавыбыз ул коллективның тырышлыгы. Бу күренеш дөнья чемпионатындагы финалда керткән гол кебек. Әлеге очрашуда Динамо командасы хапкасына 6 гол килеп керде. Ә Мәскәүдән килгән кунаклар боз хуҗаларыннан ибары 2 алка белән генә җавап кайтара алды. Озына койда физик мүмкінклері шиклілер спортының бірнеш әтірінде жиңушілеріні ашықлады, хамызлерінің күшілі рухлы болуларын көрсетті. Бәйгенең күп йыллык тарихы бар. Онда катнашкан 100-гә якын азнакайлы үзләренең язмыш сынауларыннан өстен икәнлеген кабат раслады. Җиңүчеләрне шашка шахмат уеннарында, төз атуда, өстәл теннисында һәм башка төрле күмәк стартларда билгеләделәр. Инвалид булуына карамастан төрле спорт ярышларына йөрим, һәм бик теләп катнашам, һәм бөтен кешегә дә спорт белән шөгыльләнергә тырышырга, чөнкелеккә бирелешмәскә һәм гел алга барырга телим. Ялабыз бит без бит ялап торган кешеләр менә. Әйе, мин бик рәхмәтле. Районның физик мөмкинлекләре шикләр арасындагы җыелма командасы да бар. 30 кешедән берләшкән коллектив беренче тапкыр республика күләмендә дә җиңү яулаганы бар. Әлегә менә шундый яңалыклар ди, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы чыгарылышы. Якыннарыгызны яңа ел бүләге белән сөендерәсегез килсә, Восточный банкы елына 12% белән кредит тәкъдим итә. Сезне Казан шәһәре Таҗигезәт 15, Пушкин 54, Зорге 11 адреслары буенча көтәләр. Для тех, кого ждут дома. Для тех, кто привык ждать. И всем, кто не ждет, а дарит радость близким. Новогодний кредит 12% от банка «Восточный». Хава тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жихаз ясаушы Данил Мастер. Тез арада арзан бәйеге түрлі корпусы жихаз сіздің үлчемнер бойынша. ДМ мебель паролін әйтсегіз ош бөлмесіне 25% ошлама. Данил Мастер, Қозан шәһәрі Стани урама 23-ші үйір. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта бераз кар явуы көтелә. 4 градуска кадәр салкын. Республикабызда температура бераз күтәрелсә дә, циклон тагын бер өлеш явым-төшемнәр алып килде. Төн якын чыгышта да кар явыр дип көтелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзеле, Менделеевскийны да кар болыты урап үтми. 3 градуска кадәр салкын. Алдагы көннәрдә дә һава шартлары әле ни үзгәрми. Бары тик ял көннәрендә генә күк аяза башлый, явым-төшемнәр кими. Төн якын батыш, Арча, Кукмара, Балтачта температура бераз күтәрелә, җил көн яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Шөпәрәлдә бераз жылыта, кайбер районнарда карлы яңгыр явачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда һава шартлары әле ни үзгәрми. Көн болытлы һәм карлы булыр дип көтелә. Кышкы табигать тын гына йоклый, аяк астында бар тик кар бөртекләре генә шыгырдый. Шушы кышкы тылсымлы көннәр моны җәзалар алып килсен. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Лутфуллин ферма хуҗалыгы яңа ел табынына кош, каз, үрдәк, күркә һәм бройлер ите тәкъдим итә. Деревенское мясо птицы и субпродукты Васиново Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм.
Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмисезме? Кукмара сәүдә маркасының заман шәһәр матур ашсу савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә кыеп ясалган алюминий савыт саба җитештерүчеләр арасында әйдәп баручы. Ассортиментта 400-дән артык товар бар. Ел һәм туризм өчен бизәкле катламлы савыт саба һәм ипип шыры формалары. Чәршәмбе көнне баш қалабыз Қозанда қар яуашақ. 2 градусқа қадар салқын. Күні екін жауыштан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы тірекілміш бағанасының 761 мм тәшкелейді. Хауаның шауыштырмаш адымлылығы 93%. Жердің магнит қаратыныш. Шулай ұқсызның иқтибарыңызға тоғын бір файдалы мәғлімет. Бакирова шифаханасы Татарстанда әйдеп барушы дәуаланы орыны. Ол республикамызның шегінде һәм Россияда бик танылған. Ел сайын мұнда 17 мыңнан артық кіші сәлеметлігін ұғыта. Шифалы үленнер, ескеткіш яқшы климат тәжірибелі дәуалаушылар һәм қонақшыл персонал сізге сәлеметлігізінің ұғытырға болышырлар. Наконец-то я приехал, Бакирова. Райский уголок, татарстанская Швейцария. Она слохнет. Питание чудо, шведский стол. Комфортные переходы, мотоцесса и грязи делают чудеса. Бакирова, наш санаторий.